Рудный қаласында орналасқан нөмірі 8-ші кітапхананың құрылғанына 50 жылдай уақыт болды. Осынша уақыт тарих беттерінің куәсі болған орталыққа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жаңа реңгірді. Енді оқырмандар жайлы жаңа заманға сай жабдықталған жерде бос уақыттарын пайдалы өткізе алады. Жөндеуден кейін кітапхананың сыртқы келбеті айтарлықтай өзгерген, әдемі өрнектелген жаңартылған ғимарат сол көшеден өткен әр адамға мен мұндалап алыстан көзге түседі. Бұл оқырманның қызығушылығын оятады дейді кітапхана қызметкерлері. Сыртқы келбеті ғана емес, кітапхананың ішінде біраз өзгешеліктер енгізілді. Айталық енді абонент залына оқу залы арқылы өту керек. Бұл әлі кішкен ешқандай кітапханаларда болмаған алғашқы тәжірибе. Сонымен қатар оқу залы әжептәуір кеңейіп, жайлылық үшін қажетті жиһаздармен жабдықталған. Арнайы кітап оқу орны пайда болды. Оқырмандарымыз әр келген сайын үлкен ынтамен сабақтарына дайындалуға барлық жағдай жасалған. Наша библиотека существует достаточно давно. 46 жылда кітапханада ешқандай жөндеу жұмыстары жасалмаған. Қала әкімі ішкі жағдайды, жөндеу жұмыстары жоғын көрген кезде бірден жағдайды дұрыстауды тапсырды. Осылай біздің кітапханаға капиталдық жөндеу жүргізілді. Осының арқасында оқырмандар саны артып келеді. Бұрын кітапхана деген кішкентай жазуды ешкім көрмейтін. Қазір сыртта үлкен маңдайша ілінген. Тұрғындар бізді енді байқай бастады. Біз үнемі оқырмандардың талғамына сай қызмет көрсетуге тырысамыз. Ізденген туындылары болмаған жағдайда өзімізге түртіп алып, келесте сол кітапты сатып аламыз.